Сәлеметсіздерме, құрметті көрермендер, оқырмандарым. Бүгін бізде сұрақ-жауап, яғни YouTube-тағы видеолардың астына қойған сұрақтарыңызға жауап беремін. Ал бастайық. Әсем Ибрагимованың сұрағы: қайырлы кеш, коллектор компаниясының компаниясы қай жағдайда алады банкке қарыз болсам, яғни кредитті банктен алып, ары қарай неліктен коллектор ұстайды дейді. Банкке қарызыңызды коллектор, сол банкке сіз қарызсыз ғой, бірақ онымен ары қарай коллектор айналысу үшін азаматтық кодекс бойынша договор цесси болу керек екеуінің арасында. Договор уступки права требования деп аталады, яғни банктің сізден ақша өндіруге құқығы бар. Сіз ол банкке қарызсыз. Енді сол құқықты банк коллекторский компанияға беру жөнінде келісім шарт болу керек. Осы келісім шарт бар болса, коллектор ары қарай сізден қарыз өндірумен айналыса алады. Екінші сұрақ: шотыма түскен сумманың 100% ұстап қалса, оны да қайтаруға болады ма? Және алдағы уақытта 100% ұстамау үшін не істеуіме болады? Рахмет, дейді Жанар Хайтбаева. Сіздің шотыңыздан 100% ұстап қалып отырса, ең алдымен сіз сол шотыңызды қай банкте аштыңыз? Сол банктен сіз бірінші выписка аласыз. Выпискадан тексересіз, кім ұстап отырған? Белгілі бір мекеме ұстап отыр ма, белгілі бір банк ұстап отыр ма, немесе жеке сот орындаушы ұстап отыр ма? Соны тексересіз. Ары қарай сол банкке, немесе сол ұстаған мекемеге, жеке сот орындаушыға арыз жазасыз. Заң бойынша сіз менің жалақымның 100% ұстауға құқығыңыз жоқ, 50% ұстап, қалған сомасын 50% қайтаруыңызды сұраймын деп арыз жазасыз. Осыған дейін мысалы сізден бір жыл бойы ақша ұстаған болса, онда соны есептейсіз, және сол қалған 50% артық ұстаған, заңсыз ұстаған 50% қайтаруын сұрап арыз жазасыз. Плюс сразу сол арызда жазыңыз, бұдан былай ары қарай, яғни жалақының тек қана 50% ғана ұстауыңызды сұраймын деп. Келесі сұрақ: сәлем Гүлмира, өте тамаша түсіндірдіңіз, ризамыз. Рахмет сізге де. Сәлеметсіз бе, коллекторға немесе сотқа өтіп кеткен кредит қалай төленеді? Маған сот алды іс қозғаушы деген ба қоңырау соғып, қарызды толығымен жабыңыз, болмаса 127 МРП айыппұл төлейсіз, немесе еніңіз жабылады, деді. Коллекторға өтіп кеткен жалғасы бар екен. Негізі сотқа өткен кредитті қайтадан график құрып өтеуге мүмкіндігім болады ма? Қазір декреттік демалыстайдым. Егер ісіңіз уже сотқа өтіп кеткен болса, соттың шешімі шыққан болса, ары қарай сот орындаушы айналысып жатқан болса, сол сот орындаушы сізді шақырады ғой. Сол кезде сот орындаушыға айтыңыз: мен банкпен ымыраға келіп, бұны бөліп төлегім келеді, деп. Және банкке арыз жазыңыз: осындай уақытта кредит алдым, соттың шешімі шықты, соттың шешімі бойынша мынадай сумма қарызбын сіздерге, және осыны бөліп төлеуге мүмкіндік беріңіз. Мүмкін болса жаңа график жасайық, деп. Егер жаңа график жасауға келіспесе банк, онда бізде Азаматтық іс жүргізу кодексінде мировое соглашение бар, яғни сіз соттың шешімі шыққаннан кейін де, егер ол тарап келсе, банк келсе, сот арқылы мировое соглашение жасай аласыз. Сол мировое соглашениеде сіз өзіңіз кәдімгідей график құрасыз, банк қол қояды, сіз қол қоясыз, ары қарай сот өзінің ұйғарымымен оны сізге утверждать етіп береді. Әрине, бұл банктің келісімімен болады. Сондықтан егер банктің келісімі болса, соттың ұйғарымымен сіз бөліп төлеуіңізге болады. Ары қарай сіздегі екінші сұрақ: 127 МРП айыппұл салынбайды, жоқ. Және енді блокировкаға қояды, жоқ, енді блокировкаға қоймайды. Ол сіздерге психологиялық түрде әсер етіп, қарызды тезірек жабуыңыз үшін сіздерге солай деп айтады. Бір екіншіден, сот орындаушылар үнемі олай сіздерді жиі мазаламайды. Ол, скорее всего, сізге хабарласқан ол сот орындаушы емес, ол коллекторлық компанияның қызметкері болса керек. Енді блокировкаға қоймайды. Мейлі сіздің кредит бойынша қарызыңыз бар болса да, сіз жаңағы ЕГОВ арқылы кез келген справканы өзіңізге ала аласыз. Енді қысқаша айтып өтейін, кредиттен қарызыңыз болса, соттың шешімі шыққан болса, не істеуі мүмкін сот орындаушы? Бірінші, сіздің жалақыңыздың 50% ұстауға қаулы шығаруы мүмкін. Екінші, сіздің банктердегі шоттарыңыздағы ақшаңызға арест қоюы мүмкін. Шоттың өзіне емес, тек қана ақшаға, яғни ол шотқа ақша түсе береді, бірақ именно сол түскен ақшаға ғана арест қойып, соны снимать ете алады. Ары қарай, үшінші, сіздің
Атыңызда қандай да бір мал мүлік бар болса, соған шекте, соған арест қою мүмкін. Болашақта сіз егер қарызыңызды мүлдем төлемесеңіз, сол мүлікті таргиге қойып, яғни сату арқылы содан қарызды өндіріп алу мүмкін. Төртінші, сіздің Қазақстан аймағынан шетелдерге шығуыңызға шектеу қоятын қаулы шығару мүмкін сот орындаушы. Келесі сұрақ. Саламатсыз ба, менде сұрайын, ақшаны коллектор шешіп алып қойды, қайтаруға бола ма? 174 000 теңге ақшаның қайда кеткенін білмеймін. Қайда арыз жазам, өтініш жауап жазыңызшы, дейді Айсұлу Бұтбаева. Шотыңыздағы ақша қайда кеткенін білу үшін, дәл қай коллекторлық компания шешкенін білу үшін, немесе жеке сот орындаушы, немесе банк шешкенін білу үшін, сіздің шотыңыз қай банкте, немесе Қазпоштада, сол банкке барып, выписка аласыз. Выписка со счета деп аталады. Оны кейде терминал арқылы бірден шығарып береді, немесе менеджер арқылы аласыз. Сол жерде сіз көресіз, кім және не себепті сіздің шотыңыздан ақша шешіп алды. Ол сіздің шот ашқан банктегі адамдардың да енді жауапкершілігі бар ғой сіздің алдыңызда. Егер де заңды түрде талап болмаса, олар ақшаңызды ешкімге өткізбеуі керек. Ал енді олар ақшаңызды соларға толықтай берген болса, оны тексеру керек. Не, мүмкін сот орындаушының қаулысы бар. Сіз выписка аласыз, тексересіз сол жерден. Неліктен сізде ақша снимать етіп алғанын. Еркін Дабыловтың сұрағы, рассрочка бөліп төлеу жағдайында банк үстеме ақша қоса алады ма? Жоқ, рассрочка бөліп төлеу жағдайында банк үстеме ақша қоса алмайды. Дегенмен, мысалы, бізде көбінесе тауарды рассрочкаға береміз дейді, бірақ сіз уже бар банктің менеджеріне заявка берген кезде, сіз келісім шарт толтырасыз ғой, сізге кейде 6 айға береді одобрение, немесе 12 айға береді, немесе бір одан да ұзақ мерзімге беруі мүмкін. Сол кезде сіз келісім шартты оқыңыз, сізде рассрочка деп жазылып тұр ма, немесе кредит деп па. Себебі жарнамада рассрочка дегенмен келісім шартта кредит деп жазылуы мүмкін, яғни несие. Олай жазылса, әрине үстіне сыйақы қоса алады. Сіз өзіңіздің қол қойған келісім шартыңызды оқыңыз, тек қана жарнамаға сенбеңіздер дегенім ғой. Артур Испусиновтың сұрағы, сәлематсіз ба, мен кредитімді төлемей сотқа жіберіп алған ақшаны ғана бөліп төлеп сот арқылы жасауға болады ма, дейді. Жоқ. Негізі бізде заңда қарастырылған, егер де борышкердің жағдайы өте төмен болса, ол банкке арыз жаза алады, тек қана алған сумманы қайтарайын, сыйақысын, яғни процентін қайтармайын деп. Сіздің жазуға құқығыңыз бар, бірақ егер сіздің деніңіз сау, жұмысқа қабілетті, жұмыс істей алатын болсаңыз, және басқа да бір уважительный причина болмаса, банк сізге тек қана алған сумманы қайтаруға рұқсат бермейді. Ондайды мен өз тәжірибемде кездестірмедім. Бірақ заңда көрсетілген, сіз сондай арызбен банкке сондай арыз жаза аласыз. Ал енді арызды қанағаттандыру, сізге сый ақыны сызып тастап, тек қана алған қарыз сомасын қайтаруға рұқсат беруіне берме, ол банктің құқығы. Сот арқылы жасауға болады ма, солай депсіз, Артур Испусинов. Сот арқылы да оған көнбеуі мүмкін. Себебі көнбеуі мүмкін дегенде, сот, егер сіз сотқа, банкке сұразу арыз бергіңіз келеді ма, түсінбедім. Банк сіздің құқығыңызды бұзған болса, әрине сіз банкты сотқа бере аласыз, бірақ оған мәжбүрлей алмайсыз. Себебі сыйақы алу ол банктің құқығы. Бізде банктер туралы заңда және азаматтық кодексте көрсетілген. Егер оның лицензиясы бар болса, ол банк сізден ақшаны қарызға уақытша бергені үшін, сіз ол ақшаны қолданғаныңыз үшін сізден сыйақы талап ете алады. Сондықтан сот оның сыйақысын толық алып тастай алмады дегенге сенбеймін. Алып тастай алмайды, егер уважительный причина болмаса. Бір өте бір уважительный причина болуы мүмкін ғой, мысалы, әйелі тіпті алып тастағанның өзінде, мына қараңызшы, бір представьте примерно, мен бірақ өзім өз жағдайымды кездестірмедім енді. Мысалы, бір әйелдің 6 баласы бар, ол әйел мүгедек болуы мүмкін, тек қана мысалы мүгедектік туралы немене жаңағы жәрдемақыға өмір сүруі мүмкін. Мүмкін сол жағдайда сот ол кісіге алып тастауы мүмкін жаңағы нені, үстіндегі сыйақысын алып тастап, тек қана алған сумманы қайтаруға рұқсат беруі мүмкін. Бірақ банк бұған келіспеуі мүмкін, және банк келіспей соттың шешіміне апелляциялық жалобы, ары қарай кассациялық жалобы беруі мүмкін. Бұл жерде именно гарантия жоқ сізге, сот оның үстіндегі сыйақысын алып тастайды деген. Артур, сәлематсіз ба, 2 ай төлемесе ұстап қала ма? Ешқандай соттың қағазы келген жоқ. Сонда да ұстап қалған баланың бір жасқа дейінгі алатын ақшадан ұстап қалыпты. Сіздердің сұрақтарыңыз жазған кезде мына кішкене пунктуация, енді үтір нүктесін қоймайсыздар, сол үшін мен уже интонацияны қалай қоюды білмейсіз, менде сразу звулдатып оқып жатырмын.
Баланың бір жасқа дейінгі жәрдемақысын ұстай алмайды деп мен өткенде айтқан болатынмын. Ол туралы сіз менің осы YouTube-тағы қай ақшадан ұстауға заңмен тыйым салынған деген видеомнан көре аласыздар. Екі ай төлемесе де ұстап қалама, ешқандай соттың қағазы жоқ. Соттың қағазынсыз, сот орындаушының қаулысынсыз, қандай жағдайда ұстап қалатын, мен сіздерге түсіндірген болатынмын бір видеомда. Ол безакцептное списание деп аталады, яғни сіздің кредит алу жөніндегі келісім шартыңызда банк вправе на безакцептное списание денежных средств со счета должника в случае несвоевременной оплаты деп көрсетілген болса, онда сол банк соттың шешімі болмаса да сіздің шотыңыздан ақша снимать ете алады. Ол безакцептное списание деп аталады. Безакцептное списанияның қазақшасы ол жаңағыдай сіздің рұқсатыңызсыз сіздің келісіміңізсіз сіздің шотыңыздан ақша өндіру, ақша снимать ету. Егер осы жайлы сіздің несие алу жөнінде келісім шартыңызда көрсетілген болса және сіз ол келісім шартқа қол қойып банкке рұқсат берген болсаңыз, осындай жағдайда сіз несиені уақытынан төлеу мерзімінен кешіктірсеңіз, сіздің шотыңыздан банк ақша ұстай алады. Бірақ қайталап айтамын, баланың бір жасқа дейінгі жәрдемақысынан банк ақша ұстай алмайды, кредит төлемегеніңіз үшін. Мысалға, мен шетелден ақша аударсам, басқа біреудің шотына, әйелімнің шотына аударсам, одан ұсталады ма, дейді Артур Испосиновтың екінші сұрағы. Артур, егер қарыз сіздікі болса, яғни сіздің банктің алдында кредит бойынша қарызыңыз бар, сіз өзге біреудің шотын пополнение жасасаңыз, онда одан ұстай алмайды. Егер ол кісінің өзінің қарызы болмаса, сіз жіберген үшін ұстай алмайды. Сіз оны пополнение жасайсыз ғой, сразу ана шотқа түседі. Ол ақша сіздің шотыңызға түсіп, кейін ана өзіңіздің туысыңызға, әйеліңізге перевод жасайтын болсаңыз, пока сіз перевод жасамай, сіздің шотыңызда ақшаны көрген болса, соны снимать етіп алуы мүмкін. Ал егер сіз ол ақшаны өз шотыңызға салмай, бірден өзге адамның, әйеліңіздің шотына салсаңыз, жоқ, оны снимать ете алмайды. Себебі қарыз сіздікі, тек қана сіздің шотыңызда ғана ақшаны снимать ете алады. Сәлеметсің бе, саған көп рахмет, мен зейнетақы аламын, 5 баламен шыққанмын, 37900 теңге. Менің зейнетақымдан 21000 теңге ұстап қалады, қолыма 16000 теңге тиеді. Осы қаншалықты дұрыс, осыған жауап күтемін, көмектесші өтінем, дейді. Сіздің алып отырған жәрдемақыңыз 37900 теңге. Менің зейнетақымнан 21000 теңге ұстап алады. Түсінбедім. Сіздегі общий сумма, түсетін сумма 37900 теңге. Оның тек қана 50% ұстай алады. Сіз бұл, айтыңызшы, бұл сіздің зейнетақыңыз ба, яғни пенсияңыз ба, немесе ол сіздің әлгі көп балалы болғаныңыз үшін төленетін жәрдемақы ма? Егер бұны 5 балаңыз бар болғаны үшін төленетін жәрдемақы болса, пособия болса, одан мүлдем ұстай алмайды ақша. Тіпті 50% ұстай алмайды. Ал енді бұл сіздің зейнетақыңыз болса, уже по возрасту пенсияңыз болса, ай сайын алып отырған, онда оның тек қана 50% ұстай алады. Бір сұрақ, бір жасқа дейінгі жәрдемақының 50% ұстап келді, сот шешімі шықпай жатып. Қазір балам 1,5 жаста, ол кезде білмедім заңды. Сол сумманы қайтарып алуға болады ма банктен? Әрине, егер банкке арыз жазсаңыз, ол банк қайтару керек, қайтармаса сот арқылы қайтарып ала аласыз. Сәлем Гүлмира, керемет түсінікті бәрі де. Және де сізге бір сұрағым бар. Заңды түрде менің жалақымнан 50% ұстап отыр. 100000, 120000-нан договор бойынша төлем 40000-нан болатын, кредит 2021 жылы жабылу керек. Сұрақ, 120000-нан ұстап отыратын болса, кредит уақытынан бұрын жабылуы мүмкін бе? Сізден жауап күтем. Оны есептеу керек. Сіздің жағдайда міндетті түрде бұны есептеу керек. Бірінші қарызыңызды білу керек. Мүмкін банк сізден пенясымен қоса өндіріп жатқан болар, мүмкін пенясыз өндіріп жатқан болар, оны есептеу керек. Соңғы сұрақ. Сот орындаушы соттың шешімін алғаннан кейін менің жұмыс орныма жібермей, менің банктегі жалақы алатын шотыма блокировка қойған. Бұл қаншалықты заңды? Неге және неге менің жұмыс орныма менен ұстау туралы қағаз жібермеген? Мүмкін сот орындаушы сіздің қай жерде анық жұмыс істейтініңізді тексеріп анықтай алмаған болар. Әрине, сот орындаушыларда доступ бар, яғни пенсионный отчисление қай организациядан түсіп отыр, және соны көріп сіздің қай жерде жұмыс істейтініңізді анықтауына құқығы бар, оған доступ бар. Бұл жағдайда мүмкін сіздің
қай жерде жұмыс істейтініңізді анықтамаған болар, немесе жалпы мен бұл жерде заң бұзушылық көріп тұрған жоқпын. Сіздің қаласа сол жердегі жалақыңызға жіберу, сот бірден соны организацияға жіберу мүмкін, немесе сіздің шотыңызға да арест қою мүмкін. Шотыңызға емес, шотыңыздағы ақшаға арест қою мүмкін. Сонымен мен мына бұл видеоның атауы қалай? Сот орындаушы қай ақшадан ұстай алмайды деген сұрақтың видеоның астындағы сұрақтарға жауап бердім. Келесі видеолардың астындағы сұрақтарға толық жауап беруім үшін өтінем, сұрақтарды толық қойыңыздар. Сонымен қатар мен сіздерге қазір жарнама айтқым келіп отыр. Бізде 5 айлық онлайн марафон басталды. Бір айда 15 тақырып бойынша толықтай развернутый заңдық кеңес аласыздар. Бізде ол онлайн марафон Telegram немесе WhatsApp желісінде өтеді. Бір айда 15 тақырып, 5 айда 75 тақырып бойынша заңды кеңес аласыздар. Бағасы 10 мың теңге қазір. Жазылу үшін сіздер осы видеоның астына мен сіздерге номер жазамын, сол номерге WhatsApp-қа жазыңыздар. Және дәл сондай марафонның 2 айлығы бар, 2 айда 30 тақырып өтеді. Оның үстіне бонус ретінде әр ай сайын 2 жексенбі, яғни екі күн ашық есік күні болады. Ол күндері сіздер сұрақтарыңызды қоя аласыздар, және оларға толық жауап ала аласыздар. Жазылу үшін WhatsApp-қа хабарласыңыздар. Сау болыңыздар.